Барлықтарыңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ананаспен 5 минутта дайын болатын өте дәмді ерекше салат дайындаймыз. Бізге қажетті заттар: ананас, консервідағы ананас қажет болады, Ларада фирмасы, өте жақсы фирма, плавленый сыр копченый, сарымсақ және майонез қажет болады. Сырымызды үкіштен өткіземіз. Ананасымызды тураймыз. Ананасты қатты майдалап турауға болмайды, себебі суы шығып кетеді. Тура видеодағыдай турап аласыздар. Сарымсақты үкіштен өткіземіз, немесе майдалап турауға да болады, бірақ өте-өте майда болуға тиісті. Майонезімізді салып, салатымызды толыққанды араластырамыз. Өздеріңізге, қонақтарыңызға ұнайтынына 100% сеніммен айта аламын. Біздің салатымыз дайын. Ас көктермен әсемдеуге болады, өз қалауларыңыз. Видеоны соңына дейін тамашалап, ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Айгерім. Ас болсын.